жасыра аға, сайлау заңсыз, әділ емес, әділ өтпейді деп жатырмын. Сондай жағдайда не істемек керек халыққа? Біріншіден, мен сайлаудың өзінің қандай сайлау екенін айтып кетейін. Өзін өзі ұсынуға тыйым салды. Сөйтті де халықты байлап қойды. Егер түсін келсе, онда бір партиядан, әйтпесе республикалық қоғамдық ұйымнан түсуім керек деп. Бұл нағыз демократияны өрескел бұзған шектеудің шектеуі. Бұл біріншіден. Екіншіден, мысалға елімізге қашаннан бері қаншама оралман дейміз ғой, келіп отыр. Демек, Қазақстанда туған. Олардың өзі миллионнан асады кетті. Оларды, демек, президенттікке түсуге мүмкіндік бермей шектеп тастады. Оның үстіне мемлекеттік өтіл 5 жыл. Онсыз тағы болмайды. Ал енді бұл деген тек қана чиновниктер сөйтті деген сөз. Және де соңғы 15 жыл осында тұру керек. Қазақстан туғандардың өзі 15 жыл. Ал әркім әртүрлі себептерменен анда мында шығып шетелде болып қайтып жатқан жоқ па? Сонда оларды да лақтырып тастады. Осының барлығы көрсетіп отыр. Мына заңның нағыз диктаторлық өрескел шектеу заңы екен. Алдағы жылда болатын сайлауды алып келіп осы биылға тағайындады. Және аласқа бас барлығы. Аяқ астынан Назарбаев алды да мен енді қызметімнен кетті деп мәлімдеп, өзі келесі президентті былайша айтқанда тағайындады. Енді соны тек қана заңдастыру үшін мынандай сайлауды алып келіп те қашанғы әдетіменен мерзімінен бұрын өткізіп жасап жатыр осындай тірлікті. Ал ол не үшін керек ол? Әдеттегідей бұған ешкім дайындалып үлгермеу керек. Ал бұлар барлығын алдын ала дайындап алады. Бүкіл сценарийін жасайды. Кім өтетінін, бұл сайлаудың қалай өтетінін және қайткен жағдайда бұл сайлаудың басқаларға ешқандай мүмкіндік бермейтіндігін белгілеп алып, соны өткізіп отыр. Демек бұл жалпы сайқымазақ сайлау. Ал ондай жағдайда қандай әділетті, адал, таза сайлау жөнінде айтуға болады? Бұл сайлау жалпы ешқандай да халыққа ештеңе бермейтін сайлау. Тек қана Назарбаевтың сол өзінің сценарий бойынша өзінің билігін әрі қарай жалғастыру үшін жасап отырған сайлау. Бұл сайлауға байкот жариялау керек. Бірақ ол анау пассив байкот емес. Мен бармаймын деп үйінде отырған емес. Бұған кеше бала бірінші мамыр күні қарапайым халық шықты ғой. Міне сол сияқты мына сайлауға осыған наразы, қазір халықтың басым көпшілігі наразы, солардың барлығы актив байкот жасау керек. Көшеге шығып наразылық білдіру керек. Мына сайлау тоқтасын болмау керек. Дұрыс. Соның негізінде мына саясатты түбегейлі өзгертуге бет бұру керек. Ал оны жаңағы жасап отырған мына амалы қосантты шығарды ғой Шошанда. Иә. Yeah. Қосантты қосанның кім екенін біз білеміз. Баяғыдан мен оны мысалға 90 жылдардың басынан білемін. Ол саяси алаяқ. Ол оппозиционер атын жамылып жүрген тап таза саяси алаяқ жігіт ол. Ылғи да сол билікпенен келісім жасайды бұл шаруалар. Кім қосанов бар, көшім бар, сарым бар, Мәмбеталин дейді, тағы басқалар. Мына жаңа Қазақстан дейтін бәленің ішінде жүр ғой олар, форум деген. Барып неге бір жерге барып Қажыгелді менен құрып сол ұйымын, сонымен елдің жұрттың басын қатырып. Егер ол шыныменен оппозиция болса, мына билік өліп кетсе де оны тіркемейді. Мен де мәлімдегем түсемін деп осындай болған. Не үшін? Мен шыныменен түсемін дегенге сендім бе? Жоқ, түсе алмайтынымды білемін. Сондықтан сол түсе алмайтынын дәлелдеу үшін мен мәлімдедім де. Түсе алмадыңыз иә? Түсе алмадым, түсірмеді. Соның өзінен көрініп отыр. Шын оппозицияны түсірмейді. Өйткені ол мына сайлау мынандай сайлауға түсу үшін міндетті түрде Назарбаевтың өзімен келісу керек. Ұсынау үшін сол ұйымның республикалық қоғамдық бірлестіктің кем дегенде 9 облыста бөлімшесі болу керек. Ал қосанын істеді. Алдыда тағы да бір саяси алаяқ жаңа қасында жүрген, жаңа Қазақстанда бірге жүрген көшімнің ұйымы ұлт тағдыр дейтін. Содан түсті. Ал оның жаңағыдай 9 бөлімшесі жоқ. Жоқ. Соған қарамастан алдыда мына билік оны көзді жұмып та заңсыздыққа өткізіп жіберіп ұсындырып. Одан кейін алдыда жасып жарық жағып тіркеуден өткізіп жіберіп. Міне қазір сайраңдап сайлауда жүр. Ал қай уақытта мына билік ондай шын оппозицияға осындай жол ашып еді? Ондай мейірімділікті қашан көрсетіп еді? Сондықтан осының барлығы көрсетіп отыр. Қосановтың жоғарырақпенен келісім жасап отырғаны бар. Сол келісім бойынша ұсынылып, келісім бойынша тіркеліп, қазір сайлауға қатысып жатқандығын осыдан айқын көріп отырмыз. Қосанов не үшін керек болып отыр бұларға? Жаңағы халықты алдап, о, міне оппозиция түсіп жатыр. Халықтың көбі кімнің кім екенін ажыратып біле алмайды көбісі. Сондықтан жаңағы алданып қалады. Қосанов шынымен оппозицияның өкілі деп ойлайды.
Содан келет те сосын куршунуп жана шайлоого катышабыз дейт. А билки керегинин өзү сол. Демек халкты көбүрөөк катыштыруу үчүн кошумча салып отур. Экинчиден бул шайлоо демократиялык адал таза өттү деген жарнама жасоо үчүн салып. Сөзүңүз аузуңузда. Энди осыган дейин де халык көпчүлүгү бармаса да, халыктын 10% барса да немесе 20% барса да, ар шайлоодо 98-99% менен жеңип отурган Назарбаев. Бийлиги, халыктын бийлигинин дал азыркы шайлоодо халыктын түгөл катышуу катышпауна неге карап бар? Эч кандай маңыз жок. Маңыз жок. Типтен халык 100% катышып, энди болмайт жерде ошондо да 100% кошулупка добуш берсе дейт. Фантастика мисалы. Бир Токаевдин өзүн ан жактан бөлген 80% бола ма, 70% бола ма, аны алат. Орталык шайлоо комиссиясынын төрагасы Имашев. Берик Имашев. Соның өздері барлығы да бәрін келісіп жасап отыр ғой. Соның сейфінде мына сайлаудың хаттамасы дайын жатыр қазір. Онда президент Тоқаев деп жазылған, және оның қанша пайыз алатынын жазылып жатыр. Сондықтан мынаның бәрі ойын. Оның барлығы әншейін ғана халықты ақымақ қылып өздерінің деген істеу үшін жасап жатқан спектакль бұл. Масқара, ұят спектакль бұл. Сол себептен де бұл жалпы жаңа мен айтқан жағдай тек қана бір жол. Бұл сайлауды болдырмау. Бұндай масқара сайлауды болдырмау керек. Жетеді. Біз осы 30 жыл бойы осыған төздік, көндік, енді көнбейміз, төзбейміз деген әңгіме айтылды. Неге Қосанов деп ойлайсыздар? Өйткені ол қолайлы, бұрыннан солардың адамы, өте қолайлы бұл жағынан. Бұған әбден жарнама жасады. Бұны итеріп отырған, тапсырма алып отырған Тәжин. Мен оны өте жақсы білемін. Тәжиннің адамдары кім? Карин мен Калетаев. Ұйымдастырып отыр осының барлығын. Мынаған қамқор болып барлығын жасап, жолын ашып, ұйымдастырып отырған және мына неде әлеуметтік желіде осы Қосановты барлығын қолдатып, тролльдерін қаптатып отырған солар. Биліктің тролльдері бар. Соларды ақша төлеп, жаңағыдай барлығын жауып жібереді де, сосын олар жабатырмалай, о, Қосанов керемет, о, Қосанов біздің президент, о, Қосановқа дауыс береміз, қолдаймыз деп шығады. Содан жаңағы халық соны көреді де ойлайды, ой, мұны бәрі Қосановты қолдап жатыр ғой деп. Бұның барлығы технология сондай, арам технология, өте жаман халықты ақымақ қылатын технология бұл. Әсе дұрыс айтып отыр, бақылау жасатқызбайды. Біріншіден жаңағы полиция тұрады жерде, бұрыннан белгілі ғой. Иә. Сосын және де ол жол бермейді дұрыстап бақылауға андай және соншама участоктың бәріне оны біз ұйымдастыра алмаймыз өйткені қазір керек десе бұрынғы бар жағдай жоқ бізде. Бұрын мысалға Алға партиясы компартия бар еді ғой, олардың бәрін құрыпты, жойып жіберді экстремистік анамнология соттың шешімімен. Сондықтан жаңа айтқан мен қайталап айтамын, жалғыз жолы қазір билік басқа бізге жол қалдырған жоқ, тек қана халық көшеге шығып наразылық білдіру керек. Өйткені жаңағы барлық амал тәсілдерге олар жол бермейді, олар оған дайындалып қойды. Тек қана жалғыз жолы мына сайлауды заңсыз екенін көрсетіп, бүкіл әлемге әйгілеп және де талап етіп айтып, бұл сайлау заңсыз болды, сондықтан оны мойындамаймыз, бұл сайлау болмау керек деген талаппенен көшеге шықпаса, басқасы барлығы шығады. Сол байкот тұр ғана жұмыс. Болғанда да ештеңе қарамай соған ұмтылу керек. Өйткені басқа жол жоқ. Мына билік басқа жол қалдырған жоқ. Мәселе осында. Әлгі барып жаңа сайлауды анандай түрлі қанадай түріп жасаймыз дегеннен ештеңе шықпайды. Өйткені ол халықтың тек қана осы жалғыз жолмен шығатындығын өзі түсіну керек. Басқа жол жоқ екен. Жаңа сіз айтып отырған, егер ол болмаса мына ақыр аяғында біздің болашағымыз бұлыңғыр. Ертең біз Құдай біледі оны мына Назарбаевтың саясаты бізді қайда апаратынын. Біз мемлекеттіктен, тәуелсіздіктен бәрінен айырыламыз. Сондықтан да сайлауды болдырмаудың да, Назарбаевтың билігін кетірудің де, Қазақстанның дұрыс болашағын қамтамасыз етудің де жалғыз жолы жаңағы айтқан біздің де Қазақстанның, қазақ халқының жаппай көшеге шығып бұларды кетіру, бұларды тоқтату. Басқа жол жоқ, міне мәселе осы. Арменияның. Иә. Арменияның егер жолын ұстап, соның жолында жүретін болса, ол бекіп кетеді. Иә. Ал егер үйтпейтін болса, бұлар осылай отыра береді. Қосановтарды табады, Қосановтан кейін тағы бір Қосанов, басқа Қосановты табады. Ол үшін сол халық ақыр аяғында осыған көзі жетіп, біз баяғы өзіміздің батыр бабаларымыздың ұрпағы емеспіз. Біздің бабаларымыз қандай болды? Жаудың қарасы көрінгеннен атқа қонып болған атқа шығатын. Міне сол рух ояну керек. Біздің қазіргі жауымыз мына билік. Өйткені халықты тонап отырған, халықты алдап отырған, халықты бейшара қылып сорлатып отырған осы билік емес пе? Одан артық қандай жау болуы мүмкін? Сондықтан бұл өзіміздің халық соны түсініп, осыған қарсы шығу әрекетін жасау керек.